Саламатсыздар ма, құрметті достар. Мынау бүгін кішкене бір өзімнің ойыммен бөлісіп кетейін деп едім. Қазір біздің қолымызда 5 классқа арналған математика пәнінің кітабы. 2 бөлім. Бұл кітап міне өздеріңіз көріп отқандай Атамұра баспаханасынан 2017 жылы шыққан. Бұл жерде мен бұл кітап туралы не айтқым келеді. Оқушыларға берген есептердің осында маған кездескені мынандай есеп бар. 678 есеп. Жолаушылар машинамен 53,4 км сағат жылдамдықпен 4 сағат жол жүрді. Барлық жолдың 5-4 тас жол, қалғаны жай жол екен. Жай жолдың ұзындығын табыңдар дейді. Сосын астында жауаптарының варианттары келтірілген. 47 км, 45 км, 60 км, 50 км. Яғни осы есептің, осы 4 нұсқасының біреуі осы есептің дәл шешімі болуға тиіс. Ендеше бұл есепті шешіп көрейік. Яғни бізге машинаның жылдамдығы берілген. Мінекей қазір көрейік. 53,4-3. Яғни біз 4 сағат жол жүрген білеміз. Бұл километр сағат. 4 сағат жолда жүрген. Сонда бізге бүкіл жолдың ұзындығын білуіміз керек, яғни 4-ке көбейтеміз. Бұл жерде 53,4-3-ті бұрыс бөлшекке айналдырамыз, көбейту амалын орындау үшін. Ендеше ол болады 215 алымы бөлімі 4. Оны 4-ке көбейтеміз. Ендеше бұл жерде математикалық көбейту заңы бойынша бөлшектерді 4 пен 4 қысқарып кетеді. Яғни екеуінде де 1 қалады. Сонда бізге 215-тің өзі қалады. 215 километр. Жарайды. Енді жолдың ұзындығын білдік міне. Барлық жолдың 5-4 тас жол дейді. Яғни бана 215 километрдің 5-4-ін табу үшін біз оны 5-4-тің өзіне көбейтеміз. Яғни 215-тің 5-4-і дегеніміз 215 пен 5 қысқартылып кетеді. 1 қалады, мұнда 43 қалады. Енді 43-ті 4-ке көбейтеміз, сонда 172 километр. Бұл тас жол екен. Міне, 172 километр тас жолды білдік. Яғни біздің жолымыздың бар ұзындығы 215 километр. Қалған жай жолдың ұзындығын бізден сұрап тұр есептің шарты бойынша. Ол үшін біз жалпы жолдың ұзындығынан, яғни банаға өзіміздің тас жолдың тапқан 172 километрді алып тастауымыз керек. 215 километрден 172 километрді алып тастаймыз. Сонда бізде 43 километр қалады. Яғни бұл жай жолдың ұзындығы. Көріп тұрсыздар, 43 километр жауабы. Ендеше кітапқа қайтадан қарайық. Бізге жауаптың нұсқалары берілген. А 47 километр, В 45 километр, С 60 километр, Д 52 километр. Яғни біздің есебіміздің жауабы мінекей 43 километр болған. Сонда бұл жерде осындай кітаптың есеп жауабында қате кездесіп отыр. Бұл жалпы кітаптың сауаттылығын толық тексерген жоқпыз. Оны басқа мамандар тексерер. Бірақ қазіргі кезде міне осындай баланың басын қатыратын есептер кездесіп жатыр. Осыны айта кеткім келген. Мән беріп қараңыздар. Рахмет.